Сәлеметсіздер ме, құрметті достар. Өздеріңіз жақсы білетіндей, елімізде рухани жаңғыру деп аталатын үлкен бағдарламаның аясында бірқатар өте маңызды жобалар жүріп жатыр. Соның бірі жаңа гуманитарлық білім қазақ тіліндегі 100 жаңа оқулық деп аталады. Бұл жоба туралы ақпарат құралдарында, баспасөзде шығып жатқан материалдар, беріп жатқан ақпарат аз емес. Дегенмен де бізге келіп түсіп жатқан ұсыныс, талап тілектердің ішінде аудармаға қатысты талқы, оқулықтарды кеңірек таныстыру, аударма барысындағы қиындықтар талқылауға арналған қосымша ақпарат қажет, және әсіресе мамандар пікірін айтып, осы жобаға үлес қоса алатындай жағдай болса деген ұсыныстан бүгін осындай бір алғашқы бастама ретінде талқы ұйымдастырып отырмыз. Мен алдымен бүгінгі осы әңгімеге қатысатын әріптестерімді, мамандарды таныстырайын, содан кейін ары қарай жалғастырармыз. Бағлан Мизамхан, филология ғылымдарының кандидаты, доцент, Абылайхан атындағы Қазақ халықаралық қатынастар және әлем тілдері университетінің аударма және филология факультетінің деканы, Назгүл Қожайбек, ұлттық аударма бюросының үйлестірушісі, осы бюродағы оқулықтарды, кітаптарды аудару барысын реттеп, жоспарлап, содан кейін осының төңірегіндегі жұмыстарды жинақтап отырған маманымыз. Аудармашылар дайындап отырған ұстаз ретінде сіздің пікіріңізше аудармашы қандай болу керек? Аудармашыға қойылатын талап қандай? Бізде кейде бір осындай қате ұғым қалыптасқан, егер сен тілді білетін болсаң, сен аудармашысың деген. Яғни ол деген жаңсақ пікір, тілді білетін кез келген адам аударма жасай алмайды. Ол аудармашы деген сөз жаңағы екі тілдің тек тілін ғана емес, оның ішкі жан дүниесін түсінетін адам болу керек. Аудармашыны дайындау үшін бұл аударма факультетіне кімдер түседі деген мәселеден бастауымыз керек. Өкінішке орай қазір адамдардың барлығы, жаңа айттым ғой, мектепте мысалы ағылшын тілін белгілі бір деңгейде өтеді де, сәл ғана сөйлей алатын болса, мен аудармашы боламын деп келе алады. Аудармашыға мысалы ертең тапсырыс келген жағдайда ол кез келген саладан болу керек. Болуы мүмкін, яғни ол психология болуы мүмкін, ол маркетинг болуы мүмкін, оның жаңағы экономика болуы мүмкін. Яғни ол қандай белгілі бір деңгейде эрудит болу керек. Ол ең алдымен өзін сыйлайтын, өзгені сыйлайтын сондай деңгейде болу керек. Ол не деген сөз? Өзін сыйлайды, өзгені сыйлайды деген сөз. Мысалы, мен бір мәтінді алатын болсам, өзімнің көзқарасымды оған таң алмаймын. Мен оларда автор қандай көзқарас білдірді, мен солны тура сол қалпы оқырманға жеткізуім керек. Бұл енді онда идеалды әлемде, теория жүзінде біз аудармашыға осыны талап қойдық делік. Ал енді аудармаға келіп жатқан мамандарға қарайтын болсақ, Назгүл, сіз мысалы аудармашыларды іріктейсіз, қарайсыз, келген резюмелерді көріп отырсыз. Сіз іздейтін аудармашы кім? Мен іздейтін аудармашы ол шақ категориясын, аудармадағы текстегі процесті сол қалпында, автор қалай жазды, сол қалпында маған қазақ тілінде әкеп айтып беретін адам. Мәтінде ешқандай қапы жоқ былай қарағанда редактордың көзіне, ал түпнұсқамен салыстырған кезде ол жерде үлкен тексті бұрмалау бар. Автордың ойын, оның айтып отырған дүниесін бәрін бұрмалау бар. Аударма интеллектуалдық еңбектің ең күрделі формаларының бірі. Бізге қажетті қандай адам деген кезде, мысалы мен өз басым мамандармен сөйлескен кезде іздейтінім өз ағылшын тілін жетік білетін, яғни кәсіби текстті оқып түсінуге қабілеті болса, соған тілді білу деңгейі жететіндей. Екіншіден, бізге қажеті аударатын адам оқулықтың ішіндегі пәнін, оның ішіндегі ғылымды терең түсініп қабылдайтын адам болу керек. Және әрине сол оқыған түсінген дүниесін қазақ тілінде жатық, ғұнықты жинақы қылып бере алатындай өз тілін білуі тиіс. Ал енді осындай үш талап бір адамның бойынан кездесе беруі өте сирек. Сол себепті жұмысты ұйымдастыру үшін бір мәтіннің төңірегіндегі осындай үш дағдыны, қабілетті, талантты үш адамның бойынан табуға тура келеді, олар содан кейін бірігіп жұмыс істейді. Ал енді олардың түсінісуі, бір-бірін толықтыруы, дұрыс жұмыс істеуі ол өзінше бір жатқан өте үлкен проблема. Енді бір мәселені жиі қозғаймыз, айтылады, мен осының бір себептерін іздеп жүредім. Мәселен, орыс тілінен қазақ тіліне аударған кезде мәтін ұлғаятынын білеміз көп жағдайда. Ағылшын тіліне аударған кезде одан да үлкейіп кетеді дейді.
Осы қаншалықты рас? Әлде ол аудармашының шеберлігінің төмендігі ма? Жоқ, ол рас. Өйткені былай тіл білімін тексеріп қарайтын болсаңыз, Европа тілдері, жаңағы Европа тілдері көбінде тікелей аударылады. Ал қазақ тілін қалай алатын болсаңыз, ол былай шеңбер ретінде нүктеден бастап былай бүйтіп отырып келеді. Ол біздің өзі тілдік жүйеміздің ерекшелігі. Назгүл, қалай ойлайсыз? Жасанды ұлғайып жатқан жоқпыз ба? Біріншіден қаншаға ұлғаяды практикада? 10%-ке. 10%-ға. Енді осы уақытқа дейін шығарған 18 кітаптың да, қазіргі қолымызда тұрған 30 кітаптың де мәтінін біз тәжірибе жүзінде байқадық. Орта есеппен 10%-ға мәтін ұлғаяды. Бұл объективті, бұдан ешқайда кете алмаймыз. Ешқайда кете алмаймыз. Біз енді бар жағынан біз бұны қабылдадық. Тілдің ерекшеліктері туралы айтып жатырмыз. Осы жерде бір жағынан аударып жатқан кітаптарды таныстыру мақсаты бар бізде. Алғаш шыққан кітаптардың ішінде тіл біліміне кіріспе деген оқулықты дайындауға араластыңыз. Соның ішінде осы әртүрлі тілдерді салыстыру арқылы осы тіл біліміне кіріспені бір біз үшін жаңа нұсқада таныстырып отырған мына оқулық аударылды. Бұл Виктория Фромкин деген американдық тілшілер ассоциациясының басшысы. Содан кейін мына өте көп тілге аударылып жүрген, мынау нешінші басылым еді бізде? 10-шы басылым болып шығып отырған сондай өте бір ерекше кітап. Енді бізде тіл білімін жан-жақты зерттедік, әбден білеміз дегенде қалыптасып қалған нәрсе бар. Шында да тілшілер енді қауымы өте көп еңбек етіп жатыр. Енді соның ішінде мына еңбектің, мына оқулықтың қандай жаңалығы бар біз үшін? Бұл тіл білімі саласындағы салыстырмалы алғашқы еңбек. Бұл сонысымен артық. Бұл деген жаңағы журналистеріміз болсын, фонетиканы, жаңағы стилистиканы, семантиканы тереңнен білмейтін, тереңнен зерттемейтін сондай адамдар үшін бұл деген үлкен таптырмас құрал деп мен айтар едім. Сіздің ойыңызша біздегі оқу орындарында, әсіресе филология факультеттерінде оқылып жүрген, мәселен, бірінші курс студенттеріне оқылатын тіл біліміне кіріспеге осы оқулық жарар ма еді? Жарайды. Тілі өте түсінікті. Енді оқырмандарға түсінікті болу үшін мен тек үлкен тараулардың аттарын ғана айтайыншы. Тіл дегеніміз не? Морфология, синтаксис, тілдің мағынасы, фонетика, тілдегі дыбыстар, фонология, тілдегі дыбыс үлгілері, тіл және қоғам, тілдің өзгеруі, уақыт кезеңдері, тілді меңгеру, тіл және адам миы, тілдің компьютерде өңделуі, және соңғысы жазу, қоснүкте тілдің әліпбиі. Осының ішінде тіл және адам миы, содан кейін тілдің компьютерде өңделуі деген тақырыптар, менің білуімше бізде бұған дейін осы оқулықтарға кіре қоймаған бағыттар секілді. Несімен қызық болды сіздерге бұл жайлы? Өте дұрыс айтасыз. Біз бұрын тілді тек адамның қана бір мүшесі ретінде, адамның бір функциясы атқаратын, күнделікті өмірде атқаратын функциясы ретінде қарастырдық. Ал бұл арада тіл мен ми қалай байланысқан бір-бірімен. Тілдің мимен байланыс бөлігін мен өзім аудардым. Оңай болды деп дәл оларды айта алмаймын, өйткені бұл арада уже физиология, морфология, мидың морфологиясы деген дүние жатыр. Назгүл, сіз біз постыңызда көріп қалдым, аудармашы бар, редактор бар, корректор бар. Кейде осы жұмысты бір адам жасай алады, не болмаса осының ішіндегі корректорлық бір техникалық өте қарапайым жұмыс деп те бағалайтындар пікірлер кездесіп жатады. Шын мәнінде олай емес екен. Кез келген тіл білетін адам, не болмаса өзін редактор, аудармашы деп таныстыратын адам корректор бола алмайды деп жатсыз. Неге олай? Өйткені корректорға ең алдымен керегі мына жердегі емле ережелерінен бұрын корректорде басқа бір навыктар, психологиялық басындағы процесстерінде басқаша кішкене дағдылар керек оған. Ол байқампаздық біріншіден, ол есте сақтау қабілеті басқаша болу керек. Өйткені анау 800 бет кітаптың 5-ші бетіндегі сөз 800 бетінде қайталанған кезде ол ана екеуін бірден автоматически байланыстыра алатын адам болу керек. Ана жерде мен ол сөз дефиспен жазылғанын көргем, мына жерде ол бірге жазылып тұр. Мысалы, ол әрине өтір нүкте бәрі қалай қойылу керек екенін білетін адам болу керек, бірақ ең бастысы ол корректордық, ол осы байқампаздық және жақсы есте сақтау қабілеті. Ал енді осы жерде қазіргі біздегі орфография ережелері, жалпы тіл қолданысының нормаларындағы аудармашылар, редакторлар, корректорлар келісе алмай жататын көптеген даулы мәселелер шығып жатыр. Бұл жерде бізге қолданыста жүрген ережелер де,
бағыт беретін кітаптарда көмекші болмай жатыр. Соның бір мысалдарын келтіруге бола ма? Мүмкін осы жерде бізге тыңдап отырған адамдар пікір жазу арқылы бағыт бере ала ма? Қазіргі жалпы халықтың қазақ тілі орыс тілінің ықпалымен кеткенде бізде артық жұрнақ жалғаулар көп. Ол жаңағы болып табылады деген калька, ол жаңағы орын алды деген калька. Егер, мысалы ағылшын тілінде ифсіз шарт сабақтас бағанық сөйлем жасалмайды, иә? Орыс тілінде еслисіз жасалмайды ол сөйлем. Ал қазақ тілінде егерсіз жасала береді. Бірақ аудармашылар ана жерде әр сөз орнында тұру керек дейді, егердің бәрін сол күйінде орнына ифтің бәрін егер қылып әкеп қояды. Орын алды дегенде артық, мысалы бізде журналистер арасында сондай не бар, орынды жарыстаған алады деген. Біз сыпырып тастайтын артық жұрнақ жалғаулар бар. Мысалы қазір д жұрнағы, сөз тудырушы д жұрнағы және лық жұрнағы мысалы артық бірінің үстіне бірі жалғана беретін болды. Мысалы біліктілік деген сөз. Квалификация шын мәнінде, квалификация шын мәнінде қазақ тілінде білік. Білік. Квалифицированный білікті. Ал неғылып екенін білмеймін, осы жерде білікті деген сөзден қайтадан квалификацияны жасау үшін біліктілік деген сөз шыққан. Ал енді өткенде бір текстте қандай сөз кездескен білесіз бе? Біліктіліксіздік. Неквалифицированность. Яғни жай ғана біліксіздік деген бір сөздің орнына біз жасанды екі жұрнақпен жасалған бір сөзді алып, оған апарып екінші сөзді қостық. Егер осы формаға салатын болсақ, онда сауаттылықсыздық деп айту керек. Біз сауатсыздық дейміз ғой. Қазір біздің жалпы өзіміздің сөйлеу тілімізде ол нормаға айналып бара жатыр. Сонымен күресуге тырысып жүрміз және осы тазалап келе жатырмыз. Мысалы, қарапайымдылық деген өте көп қолданылады қазір. Қарапайымдық негізі. Танымалдылық дейді. Неге ол танымалдылық? Ол танымалдық негізі дұрысы. Мына аударманың төңірегінде осы бетіне қалқып шығып, біздің көзімізге көрініп, әрқайсысына қатысты шешім қабылдап, не былай болсын деп бір тоқтамға келу талап ететін біраз түйткілді мәселелер шықты. Оларды жинақтап беріп жатырмыз. Бір жағынан осындай мүмкіндікті пайдаланып, оларды да көпшіліктің назарына ұсынсақ. Біздің ең үлкен тап болған осы кітаптардың корректурасы басталған кезде тап болған өте үлкен бір өзімізде күтпеген, өзіміз ойламаған нәрсе болды. Ол ог деп аяқталатын сөздерге қосымша жіңішке жалғанады екен. Біз мысалы филологтар деп айта саламыз ғой, жаза саламыз. Ал емле ережесіне сүйенсек филологтер екен, психологтер, маркетологтер. Қай ережеде айтылған бұл? Ол қазақ тілінің анықтағышы деген Рабиға Ыстықованың кітабында. Ережеге салса тер болу керек, ал нормаға сіңген, қабылдауға оңай. Жуан қосымша. Сонымен біз тіл білім институтына ұсыныс жасап, осыны біз мүмкіндігінше бәрібір қанша дегенмен тіл ол қатып қалған субстанция емес, ол бәрібір адамның қолданысына бейімделу керек. Қазіргі кездегі мына мәтіндер бойынша қиындық туғызған бір ереже болдым. НД және НГ деген қосарланған дауыссызға аяқталған сөздерге тәуелдік жалғауы жалпы қосымша дәнекері арқылы жалғанады екен. Яғни бренд деген сөз болса, бренді емес, брендісі деп жалғану керек екен. Осы ережелер жазылған кезде мен айтам, бренд, тренд, сленг деген сөздер, маркетинг деген сөздер бұлар кірмей тұрған кезде жазылған ережелер қазір бәрі біз бейімдеуіміз керек. Қайта қаралу тиіс деп қазір сол дәнекерін сол тәуелдік жалғауының өзін тәуелдік жалғауын жалғай беретін болып шештік. Бренді, тренді, сленгі, маркетингі және осы сияқты сөздерді ары қарай кете береді. Енді заманмен бірге аудармада технологияға бет бұрып жатыр. Біз енді бұл бағытты біраз зерттеуге, қарауға тырыстық. SmartCat деп аталатын халықаралық платформаға қосылып жатырмыз. Бұны дүние жүзінде 120 мың аудармашы қолданады екен. Әдеби аудармада жүрген адамдарда, ғылыми аудармада. Осы құралдың бір қалай қолданылатындығын, артықшылықтарын айтып өтсеңіз. SmartCat өте ыңғайлы құрал. SmartCatқа мәтінді Word форматында салынған мәтінді SmartCat нүктемен бөледі, сегментке бөліп жеке-жеке ұяшыққа лақтырып тастайды. Сол әр ұяшықтың қасында ағылшын тіліндегі мәтін жанына қазақшасы жазылады. Ағылшыншасы, қазақшасы. Әрқайсы сол мәтіндегі маркер дейміз ғой, өзіміз айтаны полужирный, курсив, түспен белгіленген. Оның бәрі сол қаз қалпында сақталады. Аударма мәтінді тура сол форматта мен оны қайта шығарып аламын. Енді бұның ең басты артықшылығы
смарт-каттың оның глоссарий қолдану мүмкіндігі. Яғни мен аударылатын мәтінді салғанда мен оған база ретінде глоссарий салам. Бұған дейін пайдаланылған терминдер, бұған дейін жинақталған терминдерді глоссарий етіп, мен оған база, ресурс деп аталады, ресурс етіп саламын. Және мен ол ресурсты осы мәтінді аудару барысында толықтырып отыруға мүмкіндігім бар. Мысалы, мен бір сөзді аудардым, сол сөзді мен глоссарийге қосып қоюға мүмкіндігім бар. Сонда ол сөз келесі жолы осы мәтінде кездескенде программа оны автоматты түрде бізге ұсынады. Соны орнына қойып береді. Енді бұл смарт-каттың оның үстіне машинный перевод бар ғой, кәдімгі өзіміздің Google Translate, бір жағынан бізге көмегі де бар, бір жағынан зияны да бар Google Translate. Бұл смарт-кат Google Translate пен тікелей интеграцияланған. Яғни смарт-катта дұрыс ағылшын тілінен қазақ тіліне дұрыс 100% толық барлығы сақтала отырып жасалған аударма көбейген сайын Google Translate-тің қазақшаға аудару сапасы мүмкіндігі арта береді, және көбейе береді. Және біз ана жақта глоссарийге қосқан сөздердің бәрі сол машина аударманың жадында жазыла береді. Бұл да аударма аясында жүріп жатқан тілді дамыту, ілгерілету құралдардың бірі деп ойлаймын. Бізге келіп жатқан көп мамандар осындай талап бар екенін естігенде қиналып жатады. Google Drive-пен жұмыс істеу керекпіз, смарт-картпен жұмыс істеу керекпіз, Google Translate-ті ары қарай дамытуға үлес қосуымыз керек деген нәрселер айтқанда, бұның барлығы бір аудармаға қатысы жоқ жұмыс секілді қабылданады. Шын мәнінде оны қазіргі технологиялық құралдармен байланыстырмай, біз оны тілді дамытудың аударманың теориясын да практикасын ілгерілетуге қол жеткізе алмаймыз. Сондықтан осыны құлақ қағыс ретінде бізбен жұмыс істейді, қазір жұмыс істеп жатқан, болашақта қосылуы мүмкін аудармаға қызығатын мамандарды осындай құралдарды қалай болғанда да күнделікті жұмыс тәртібіне, практикасына енгізудің өте маңызды екендігін айту керек секілді. Қазіргі дүние жүзіндегі аударма саласында, машиналық автоматты аударма саласындағы ең ілгері жүйе осы Google-дың аудармасы. Бұл енді нейрондық аударма жүйесіне кетіп бара жатқан, кәдімгі жасанды интеллектке ең жақын тұрған жүйелердің бірі. Оның машина болғаннан кейін әрине аудармасы алып бірден қолдануға жарамайтын түсінікті. Бірақ қарапайым сөйлемдерді, одан кейін қарапайым тексттерді контекстін түсінуге қазірдің өзінде жарап тұр. Бірақ бұл жүйенің ең кереметі, бұлар өзін өзі дамытады. Аудармашылар ішіне салған текстін қарап отырып қатесін түзеп берсе, машина келешекте ол қатені жібермейді, бірден іліп алып үйренеді, ішіндегі алгоритмін жетілдіруге қолданады. Сондықтан аудармашылар осындай құралдарды дамытуға жауапты өздері екендігін білу керек. Одан суырып алып әкеп бере салуға болмайтындығын түсіну керек. Өйткені бірде-бір тексті біз қарамай, немесе соншалықты түсінбейтіндей дәрежеде болса, оны біз жұмыс ретінде қабылдап ала алмайтындығымыз шартта жазылып жатады. Бұнда да қосыламыз, бірге жұмыс істейміз деген адамдар кейде жаңағы өзіңіз айтқандай Google-ге салып әкеп беретін жағдайлар өзімізде кездестірдік. Бірақ енді ол бірден көрініп қалатын құбылық. Жалпы ұлттық аударма бюросы құрылған кезде оны қоғамдық қор ретінде құрған себеп бұл осыған атсалысатын, үлес қоса алатын ортаны түгел жұмылдыруға жұмыс істейтін платформа болсын деп айтылды да, біз сол ұстаныммен жұмысты ұйымдастыруға да тырысамыз. Біздің оқулықтарда инклюзивті жүйелер деген бір ұғым бар қазір. Мейлінше жұмысқа көп адамдарды қосу, көп пікірлерді ескеруге негізделген жүйелер. Біз жаңағы оны жабық жүйеде тек қана сол ортаға қабылданған адамдармен ғана талқылап, бір ереже құрастырып, оны содан кейін баршаға бір заң ретінде таңу, ондай ойымыз жоқ. Бұл жұмыстың сапалы шығуы тек қана осы жұмысқа мейлінше кеңінен араласқан жалпы ортаның ортақ осындай үлесіне тәуелді болып тұр. Сондықтан құрметті достар, осы білімге, ғылымға, жобаға жанашыр орта араларыңызда үлес қосам, араласам деген адамдар болатын болса, хабарласыңыздар. Бүгінде бірталай әңгіме айтылды, мысалдар келтірілді нақты, сол мысалдарға байланысты пікір айтам десеңіздер, осы видеоның төменгі жағындағы комментарий бөлігінде оларды жазып қалдырыңыздар. Біз оларды міндетті түрде сараптап, саралап, өзімізге керегін пайдаланып, жауап талап етсе, онда жауабымызды жазып, ортаға салып отырамыз. Рахмет.
Осы алғашқы әңгімемізді осымен тамамдасақ. Рахмет сізге.